Су тасқынан зардап шеккендерге көмек еліміздің әр өңірінен белсенді көрсетіліп жатыр. Бүгін Елорданың достық үйінен 5 миллион теңгеге жиналған көмек Ақмола мен Қарағанды облыстарына жөнелтілді. Игі істің басығасында Қазақстан халқы ассамблеясы жүр. Қала тұрғындары мен еріктілер де қолдан келгенше көмектесіп жатыр. Гуманитарлық көмек жүректің жүрекке арнайы жобасы аясында жүзеге асып жатыр. Сондай-ақ ассамблеясының республикалық және өңірлік штабтарының бірлескен онлайн отырысы өтті. Отырысқа парламент сенатының депутаттары, этномәдени бірлестіктердің төрағалары мен мүшелері, ассамблея жастары ұйымының өкілдері қатысты. Таңнан кешке дейін еріктілер жиналған заттарды қораптарға сұрыптап, газелдерге тиеп, шыр-пыр болып жүр. Бәрінде мақсат, ниет бір. Үйлері суға кетіп, зардап шеккен халыққа көмек беру. Бүгін 5 миллион теңгеге қажетті заттар жиналды. Оның ішінде азық-түлік, көрпе-төсек, техника, дәрі-дәрмек бар. Ақмола мен Қарағанды облыстарына газелдер жөнелтілді. Біз кешеден бері жүректен жүрекке деген өзіміздің арнайы акциямызды бастадық. Соның аясында барлық көмектер жасалатын болады. Барлық 34 достық үйінде республикалық және өңірлік штабтар, волонтерлік орталықтар және гуманитарлық көмек қабылдау пункттері ұйымдастырылған. Бүгінгі таңда гуманитарлық көмекке 30 миллион теңгеден астам қаржы жиналған. Өзімізде орталықта барлығы чат құрылған, бүкіл өңірлерде байланыстамыз. Әрбір өңірге не керек, қандай заттар керек екенін біз нақты біліп, солмен жұмыс жасап жатырмыз. Ұйымдастырушылар мұнымен тоқтап қалмаймыз дейді. Каждый год мы организовываем, когда начинаются в стране катаклизмы, мы помогаем, мы в стране не остаемся. Также помогают наши этнокультурные центры. Сегодняшний день принесли люди города, помогли хорошо. И на сумму 5 миллионов, даже больше, мы сегодня отправляем груз. Бірлесе көтерген жүк жеңіл демекші, енді жұмыс тобы су тасқыннан ең көп зардап шеккен Ақтөбе облысына көмек жіберуді жоспарлап отыр. Қол үшін созам деушілер кез келген уақытта достық үйіне хабарласып, заттарды апарып бере алады. Аружан Серік, Шалқар Шуақбай, Атамекен Бизнес.